Түркістан облысының орталығына іргелес жатқан Кентау қаласындағы жаңалыққа кезек берсек. Бұрын Қаратаудың етегіндегі шаһарды шеткі аймақ деп көңіл көп бөлінбейтін. Қазір рухани астанаға барғандар Кентауға да аялдайды. Екінші тыныс ашылып, инвесторлар тартылып жатыр. Әсіресе көпқабатты тұрғын үйлердің сұрты жаңарып, ескіргеннің реңі кірді. Кентау қаласына барсаңыз, көзіңізге көп қабатты үйлердің сырты түседі. Кеңес одағының кезіндегі тіршілікпен қалып кеткен шаһардағы баспаналар қазір өзгеріс үстінде. Жаңарған, заман талабына сай қалыпқа келген. Яғни көп қабатты тұрғын үйлердің шатыры ауыстырылып, жер төлелері мен ішкі және сыртқы беттері қалыпқа келтірілуде. Модернизация мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында жүзеге асыпты. Үйлердің алдында орындықтар жарықтандыру көздері орнатылып жатыр. Қиындықтар кездескенде жаңағыдай ауа-райының өзгеруіне байланысты және жаңаға көбінесе тұрғындардың кейде жаңаға пәтерлерін ашпай қою жаңаға мысалы кейбіреулерде инженерлік жертөлелер болады, кейбіреулерде жертөле болмайды. Сондықтан жаңаға жеке үйлерге кіріп жаңа инженерлік жүйені жүргізу көп қиындық тудырады. Кентау қаласы бойынша 325 көп қабатты тұрғын үй бар. Жалпы 2017-2020 жылдар аралығында Кентау қаласының 211 көп қабатты тұрғын үйі бағдарлама аясында жөндеуден өтті. Жөндеуді қажет ететін қалған 114 үй қазір жаңартылып жатыр. Осыған дейін көп қабатты үйлердің аумағы толықтай жарықтандырылып, нәтижесінде ұрлық қарлық көрсеткіші төмендеген дейді. Мен өзім осы жалдамалы болып істеймін ғой. Осы домдарда қазір модернизация түсіп жатқан домдарға канализация, мұздай су, отопление құбырларын бәрін ауыстырып жатырмыз. Қиындық түсетінде осындай кезінде ең алғашқы салынған үйлер бар. Сол үйлер шахтовый система дейді. Солар бізге қиындық туып жатыр. Үйлерінде болмайды. Үйдің ішімен жүреді де, өйткені канализация, мұздай су, отоплениенің трубалары болсын, барлығы үйдің ішімен жүреді. Содан кейін біреулер үйлеріне кіргізбейді. Одан кейін ауыспай қап кетеді көп нелер. Ол ауыспай қап кеткеннен кейін ол жарылады, ол ескірген шіріген труба. Қанша жылдан бер бір шеге қағылмаған домдар ғой. Осы әкімнің арқасында, шындыққа келгенде әкімнің арқасы қанша үйлер ремонтталып, жақсарып қалып жатыр. Сонымен қатар Кентау әкімі Дәурен Махажановтың тапсырмасына сәйкес әрбір қалаға балаларға арналған жаңа заманауи ойын алаңшалары орнатылуда. Тұрғындардың санына қарай автобекеттер жасалып, ішкі жолдарға құрылыс жұмыстары жүзеге асып жатыр. Осылайша 100-ге жуық балалар алаңқайы ашылып, аулалар абаттандырылады деп жоспарлануда. Кентаулықтар енді көгілдір отынға қатысты жаңалықты күтіп отыр. Бағлан Байкөбекқызы, Ақжол Рахманқұл, Дулат Ергешбай, Айғақ қоғамдық телеарнасы.